Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаты Айдарбек Қожаназаров және Республика партиясының өкілдері жаңа жол шекара бекетінде болды. Олар тауарларды өткізу пунктінің жұмысымен танысты. 3 пограничных отделов, 17 пограничных застав, 8 подразделений пограничного контроля. Из них 1 пункт пропуска авиационный, 3 пункта пропуска железнодорожных и 4 пункта пропуска автомобильных. Мы сейчас непосредственно находимся в пункте пропуска Жаңажол автомобильный. Өткізу бекетінің тәуліктік мүмкіндігі 4,5 мың адам мен 2,5 мың көлікті құрайды. Мұнда кем-кетік тұстар баршылық. Оларды Айдарбек Қожаназаров келешекте көтермек ниетте. Ендігі аптаға біз Қазавтожол деген мекемемен үлкен жиналыс өткізген деп жатырмыз. Сол жиналыстың ішінде осы бүкіл істелінетін жұмыстарын барлығын тездетіп, себебі қазір біздің шекарашылармен және де кеден жұмысшыларының істейтін жұмыс орындары шынымен де нашар. Назар аударарлық тағы бір мәселе. Шекараға жеткізілген тауардың заңды болу және сапасы. Баға да бар. Көбінесе шетелдік заңсыз өнімнің құны төмен болады. Тиісінше олар отандық өндірістің дамуына мүмкіндік бермейді. Ал импорт санатындағы азық-түлік қалтаға айтарлықтай салмақ салу әбден мүмкін. Очень часто мы получаем критику со стороны... Тұрғындардан азық-түлік қымбаттап жатыр. Фермерлер бұл мәселені неге бақылауда ұстамайды деген сұрақ пен сын жиі түседі. Дүкендердегі азық-түлікке қарасаңыз, олардың 70% Ресейде, Беларусьте және Украинада жасалған. Яғни баға валютаға байланысты өзгеріп тұр. Сапар барысында Айдарбек Қожаназаров әскери қызметшінің мәртебесін көтеру жайлы да айтып өтті. Қазіргі таңда арнайы заң жобасы әзірленуде. Оның аясында азаматтық борышын өтеген жігіттер университетке емтихансыз түсіп, шәкірта қалады, жатақханаға орналастырылады. Ал 5 жыл қызмет еткендер оқу орнын бітіргеннен кейін 50% жеңілдікпен табыс салығын төлейтін болады. Гүлден Сембаева, Диана Салихова, Александр Янсен, МТРК.